Қазақстан бір жылда сәби өлімінің аздығы бойынша мемлекеттер рейтингінде 18-ші сатыға көтерілді. Бұл туралы Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының Қазақстандағы өкілі Марита Уйнович перинатология және балалар кардиохирургиясы орталығында болғанда хабарлады. 150 орындық орталық 2011 жылы мемлекеттік бағдарлама аясында ашылған. Мұнда жоғарғы қауіп-қатер тобына жататын жүкті әйелдерге көмек көрсетіледі. Уйновичтің мәлімдеуінше, былтыр елімізде туылған 1000 нәрестеге шаққанда 16 сәби шетінеген, ал 1990 жылы 54 болған. Соңғы 3 жылда елімізде сәби өлімі айтарлықтай азайған. Былтыр дәрігерлер ең жоғарғы нәтижеге қол жеткізді. 2014 жылдың көрсеткіштері бұдан да төмен болады деп болжайды маман. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Қазақстанмен тығыз байланыс орнатқан. Мамандар перзентхана мен балалар ауруханасына жиі келіп тұрады. Соңғы 3 жылда денсаулық сақтау саласында Қазақстан үлкен жұмыс атқарып, жақсы нәтижеге қол жеткізді. Былтыр Біріккен Ұлттар ұйымының балалар қоры ЮНИСЕФ пен Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бірігіп, сәби мен ана өлімі бойынша арнайы жұмыс тобын құрған болатын. Біз бар статистиканы зерттеп, Қазақстанда сәбилердің өлім жітімі азайып келеді деген қорытынды жасадық.